елімізде салауатты өмір салтын қалыптастыру бұл барлық мемлекеттік бағдарламаларда кейін қамтылуда. Мектеп бағдарламалары болсын, университеттегі бағдарламалары болсын, барлығы салауатты өмір салтын қалыптастыруға шақырады. Әрине, бұның ішінде рухани сауаттылықтың алатын орны ерекше. Өйткені бұл рухани сауаттылық болмаған жағдайда бүгінгі күні оның қандай салдарлары болатынын, қандай кері әсері болатынын біз қоғамнан жақсы көріп отырмыз. Әсіресе, мына дін саласында да сауатты болу бүгінгі күні өте қажет. Енді еліміз бұның алдын алуға көп жұмыстар жасап жатыр. Дінтану пәнінің енгізуі де осының бір нәтижесі деп айтсақ болады. Университеттерде де бүгінгі уақытта дінтану пәнін өткізу мәселесі жақсы жолға қойылып жатыр. Сол себепті рухани сауатты халықты кез келген, мейлі сырттан келген, мейлі іштен келген, әртүрлі көзқарастағы кез келген адамдар оларды ертіп кете алмайды. Бүгінгі күні террористердің қатарына жастар кетіп жатқан болса, лаңкестік топтарға қосылып жатқан болса, бір шалғайдағы бір елдің ішінде болып жатқан бір бүлікке барып, отбасымен бірге сол қанды қырғынның ішіне апарып, кішкентай бүлдіршіндерімен барып жатқан болса, осының барлығы рухани сауаттылықтың болмауы. Яғни біз бүгінгі күні ойлануымыз керек. Сол лаңкестік топтарға еріп кететіндей жастарымыз соншалықты сауатсыз ба? Соншалықты ақ пен қараны ажырата алмай ма деген мәселе. Сол себепті бүгін елімізде жасалып жатқан үлкен жұмыстардың біреуі осы, қайтсек рухани сауаттылығымызды көтереміз деген мәселе. Бүгінгі уақытта рухани сауаттылық тек жастарға ғана емес, баршаға керек болып отырғанын көріп отырмыз. Тіпті ата-аналардың өзіне де қажет. Тіпті мына сыныптарға жауапты мұғалімдерге де қажет екенін көреміз. Тіпті мектеп ішіндегі қызметкерлердің баршасына, тіпті мемлекеттік қызметкерлерге де, өйткені мемлекетке бағыт-бағдар беріп отырған кісілер болғандықтан, баршаға рухани сауаттылық ауадай қажет екенін көріп отырмыз. Қазақтың арғы-бергі тарихындағы барлық шешендері, жаңағы айтулы тұлғалардың барлығы да рухани өте сауатты болғанын көреміз. Біз жырларды оқысақ та, біз термелерді тыңдасақ та, халықтың рухани сауатының өте жоғары болғанын көреміз. Міне сол рухани деңгей жоғары болғандықтан, рухани сауат өз деңгейінде болғандықтан, сол кездегі дәл бүгінгідей жаманшылықтар ол кезде халықтың ішінде болған жоқ. Халық таза болды, сенім таза болды. Елдің зиялыларының зиялылық өрісі, деңгейі, рухани сауаты, ішкі жан тазалығы әлдеқайда жоғары болған сияқты. Сол себепті бүгінгі уақытта рухани сауаттылықты біз жақсы жолға қоя беруіміз керек. Алдағы уақытта да бұл біздің басымдық беретін салаларымыздың бірі болуы тиіс. Thank you.